Сәлем достар, бүгін сіздермен өте дәмді, шырынды болып шығатын чебуреки рецептісімен бөлісемін. Жақындарыңызға осы рецептпен жасауды ұсынамын. Ең алдымен ыстық суға тұзды салып араластырып аламыз. Ыдысымызға ыстық суды құйып, оның үстіне ұнды салып, біріктіріп араластырып аламыз. Осы кезде сұйық майды құйсаңыздар болады. Достар, барлығының өлшемін описание бөлімінде қалдыратын боламын. Қалған ұнымызды салып, қамыр ерейміз. Барлығын біріктіріп болғаннан кейін, мінекей бізде осындай жұмсақ қамыр шығады. Осы қамырды салафанға салып, 30 минутқа қойып қоямыз. Ал енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін фарштың үстіне пиязды салып, және де тұз бен бұрышты саламыз. Оның үстіне чебуреки шырынды, дәмді болып шығу үшін су құямыз. Барлығы біркелкі болу үшін осылай қолмен араластырсаңыздар болады. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырсаңыз, менің каналымның дамуына үлес қосқан болар едіңіз. Енді қамырымызды осылай бірелеп алып, осындай формаға келтіреміз. Одан кейін кіші бөліктерге бөліп аламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, әр бөлікті осылай дөңгелектетіп аламыз. Міндетті түрде шүберекпен бетін жауып қоюымыз қажет, әйтпесе қамырымыз қатып кетеді. Видеода көрсеткенімдей, әр бөлікті осылай оқтаудың көмегімен дөңгелектеп жайып аламыз. Қамырымыз қатты жұқа да қалың да болмауы қажет. Салмасын салмас бұрын осылай шетінен саусақтың көмегімен басып шығамыз. Енді салмасын салып болғаннан кейін, ең алдымен саусақтың көмегімен осылай басып шығамыз. Одан кейін вилканың көмегімен осындай узорлар жасаймыз. Менде 12 штук чебуреки шықты. Ал енді қызып тұрған майымызға чебурекиларды пісіріп аламыз.
Достар, міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Мінекей біздің өте дәмді, шырынды чебурекиларымыз дайын болды. Достар, дәл осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Рецепт ұнаса, жақындарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен болған Айдана.